Сәлем, достар! Менің атым Диана, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен тауықты духовкада пісіретін боламыз. Еті өте жұмсақ және өте дәмді болып шығады. Ал пісіруді бастайық. Ол үшін бізге 2 ас қасық соевый соус қажет, 1 чай қасық паприка, 2 түрлі приправа для курицидің әрқайсын 1 чай қасықтан қосып шығамыз. 1 чай қасық базилик, қызыл бұрыш, қара бұрыш, және тұз. 1 чай қасық приправа хмели-сумели қосамыз. 1 ас қасық майонез, 1 ас қасық кетчуп. Барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Енді осы дайындаған соуспен алдын ала жуып тазаланған тауығымыздың барлық жағын қалдырмай жағып шығамыз. Жағып болғаннан кейін 20 минутқа қалдырып қойып қоямыз. Енді қасына қосатын көкөністерді дайындайтын боламыз. Бізге 2 сәбіз қажет болады. Оны видеода көрсетілгенде етіп бөліктерге бөліп шығамыз. Енді бізге 6 штук картошка қажет болады. Оны да видеода көрсетілгенде етіп бөліктерге бөліп шығамыз. Енді осының үстіне паприка, қызыл бұрыш, қара бұрыш, базилик, приправа хмели-сумели, дәміне қарай тұз, және де сұйық май қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Подносқа жаңағы дайындаған сәбіз картошкаларымызды қойып шығамыз. Әр духовкада осындай сетка болады, сеткамыздың үстіне тауықты қоятын боламыз. Тура осылай күйде қызып тұрған 200 градус духовкада осылай пісіретін боламыз. Жалпы тауығымыз 2 сағаттың ішінде толығымен пісіп шықты. 1 сағаттан кейін тауықтың екінші бетіне аударып пісіріп аламыз. Осы рецепт бойынша пісіріп көріңіздер, барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Ас болсын!